Қызылорда облысында екі жігітті екі тәулік бойы пәтерде қамап ұстап, ақша бопсалаған алты азамат тұтқындалды. Олар жәбірленушілерді ұрып соғып, қолдарындағы телефондарымен 300 мың теңгесін тартып алған. Оның үстінен тағы миллион теңге талап еткен. Қорлыққа шыдай алмай қашпақ болған жәбірленушілердің бірі 5-ші қабаттан секіріп кетіп, көптеген дене жарақатын алған. Екінші жәбірленушіні көлікке отырғызып, ізін суытпақ болған күдіктілер Астана-Павлодар автожолында қолға түсті. Ішкі істер органдары жыл басынан бері осыған ұқсас 130 фактіні анықтап жолын кесті. Алматыдағы жер сілкінісі салдарынан кейбір мектептердің қабырғалары зақымданды. Бұл туралы қалалық құрылыс басқармасы хабарлады. Сөзіне сенсек, негізінен әрлеу материалдарында жарықтар пайда болған, және ол салмақ түсетін құрылымдарға әсер етпей. Төтенше жағдай департаменті, қала құрылысын бақылау басқармасы, аудандық сәулетшілер және басқа да уәкілетті органдар мамандарынан құралған арнайы комиссия барлық әлеуметтік нысанды тексеріп шығуы тиіс. Соның нәтижесіне сәйкес тиісті шаралар қабылданбақ. Әзірге жедел штаб қаладағы ғимараттарға айтарлықтай зиян келмеген жеткізді. Қазірге дейін азаматтардан қаланың әлеуметтік нысандар мен көп пәтерлі тұрғын үйлерінің бүлінгені жөнінде 156 өтініш түскен. Ал халықты қабылдау пункттері қалыпты режимде жұмыс істеп тұр. Онда 102 адам орналасқан, ішінде 43 бала бар. Электроэнергиясының бағасын негізсіз өсірген Астананың коммуналдық кәсіпорындары заң алдында жауап береді. Ақпан айында тұрғындардың коммуналдық қызметке төлеу тиіс ақшасын көтеріп жіберіп, дүрбелең тудырған Астана АЭК пен Астана Энергосбытқа қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамалар толтырылды. Жоспардан тыс тексеріс жүргізген табиғи монополияларды реттеу комитеті қос компаниядан да заң бұзушылық анықталғанын хабарлады. Яғни есептеу аспаптары жоқ тұтынушылар үшін жылу және электроэнергиясымен жабдықтау жөніндегі нормалар сақталмай, бағасына артық ақша қосылғаны дәлелденді. Енді олар әкімшілік құқық бұзушылық жасау нәтижесінде тапқан табысын, яғни 209.365 теңгені қайтару үшін есептеу аспаптарының көрсеткіштерін уақытылы алып отыруы тиіс. Қытай Қазақстанның ауыл шаруашылық өнімдерінің экспортын арттыруға мүдделі. Бұл туралы ведомство басшысы Айдарбек Сапаров пен Қытайдың өкілетті елшісі Чан Сяомен кездесуінде белгілі болды. Былтыр көрші елге 1 миллиард доллардың өнімі тасымалданып, экспорт екі есе өскен. Енді оның көлемін 2 миллион тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік бар. Осылай деген министр Чан Сяодан жаңа тауар түрлерін экспорттау жөніндегі екіжақты құжатқа қол қоюды жеделдетуге жәрдемдесуін сұрады. Сапаровтың меңзеп отырғаны мұздатылған ет, құс, қызылша және картоп өнімдері. Оған қоса Қытайға жеткізу үшін ауыл шаруашылық өнімдерін өндіретін жаңа қазақстандық кәсіпорындарды аккредиттеу мәселесінде бір жақты ету қажет. Қытай тарапы бұл ұсыныстарды қабылдап, ынтымақтастыққа дайын екендіктерін білдірді. Түркияның қорғаныс өнеркәсібі экспорты рекорд жаңартты. Реджеп Тайип Ердоған оның көлемі 633 миллион долларға жеткенін мәлімдеді. 770 дрон жеткізу үшін 50 елмен келісім шарт жасалған. Былтыр осындай техника экспортының көлемі 1,8 миллиард доллардан асқан. Соның нәтижесінде ел экономикасы жақсара түсті, дейді түрік жетекшісі. Жыл басталғалы ағымдағы есепшот тапшылығы 13 миллиард долларға азайған. Украинаға қарсы шабуыл күшейіп кеткендіктен ақш президенті Ресейге қарсы салынған санкцияларды тағы бір жылға ұзартты. Байден бұрынғы шектеулердің барлығы 6 наурыздан кейін де күшінде қалу керек деген қорытындыға келген. Мәселе өткен жылы және Трамп пен Обама билікте болған кезде салынған санкцияларға қатысты. Еуропалықтарда солтүстіктегі көршімізге қарсы шектеулерді күшейте түсу керек деп санайды. Енді ауыл шаруашылық өнімдері нысанаға алынады. Шаруалар көтерілісінен кейін Еуропарламент Ресей және Беларусь экспортына санкция салуды қарастырмақ. Қытай экономикасының өсімін 5%-ға жеткіземіз деп мақсат қойды. Бұл оңай міндет емес, дейді бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналысында сөз сөйлеген премьер-министр Ли Цян. Оған жету үшін үкімет ынталандыру шараларын күшейтеді. Себебі ковидтен кейінгі қалпына келтіру Қытайдың тұтыну көрсеткішінің әлсірегенін көрсетті. Инвестициядан түсетін кірістің барған сайын төмендеуі биліктен тың серпін беретін жаңа қадам жасауды талап етіп отыр. Халықаралық валюта қоры биыл Қытайдағы өсім баяулайды деп болжам жасаған. Сарапшылардың айтқанына назар аударсақ, жаһандық өсім 2,5%-дан аспайды. Егер шығыстағы көршіде осы көрсеткіш 2 есе жоғары болса, бірінші экономика болу үшін бәсеке қыза түседі. 国内生产总值增长 5% 左右，城镇新增就业 1200 万人以上，城镇调查失业率 5.5% 左右。
Өлім жеткізуге кедергі көбейгеніне қарамастан уран арзандауы мүмкін. Себебі көптеген елдерде азаматтық және қорғаныс мақсаттары үшін жиі сатып алынған қор жеткілікті. Энергетикалық фирмалардың өз қорлары бар. Олар көбінесе бірнеше жылға жетеді. Сондықтан уран өндіруші мемлекеттерде болатын тұрақсыздық оның күрт қымбаттауына негіз болмайды. Керісінше баға түсуі мүмкін дейді сарапшылар. Дәл қазір нарықта сұраныс бар. Елімізде автобус жүргізушілеріне қойылатын талап жеңілдеуі мүмкін. Өзекті мәселе Алматы облысына жұмыс сапармен барған көлік министрі Марат Қарабаевтың облыс тұрғындары және кәсіпкерлермен кездесуінде көтерілді. Олар автобустарды жаңарту үшін шара қабылдауда, автобус жүргізушілері үшін қажет жұмыс өтілін азайтуда және Д санатындағы жүргізуші куәлігін алу үшін жас көрсеткішін төмендетуді сұраған. Айтуларынша 2014 жылға дейінгі 3 жыл аралықта Д санатын 84 мың адам оқып шыққан. Талаптар қатаңдатылғаннан кейін автобус жүргізушісі білікті білігін алғандардың саны 4000 адамға дейін қысқарып қалыпты. Министр тиісті заң жобасы мәжілісте қаралып жатқанын жеткізді. Біз тамызға дейін мәселе түбегейлі шешіледі деп үміттенеміз. Автобус жүргізушілердің жасын 23-ке дейін төмендетіп, Д1 санаты үшін жүргізуші өтіліне қойылатын талапты 3 жылдан 1 жылға дейін азайтамыз. Мұнымен мәселе толық шешілмейді. Дегенмен алғышарттар бар. Бүгін елімізде наурыз айының ұлттық бірыңғай тестілеуі басталды. 30 наурызға дейін жалғасатын сынақта бағын сынауға 110 мың адам өтініш берген. Бұл тестілеуге ақылы негізде күндізгі оқу нысаны бойынша жоғарғы оқу орындарына қабылданған өткен жылғы мектеп және колледж түлектері, Қазақстан азаматы емес ұлты қазақ тұлғалар, сондай-ақ мектеп бітіретін түлектер жоғарғы оқу орындарына ақылы негізде түсу үшін қатыса алады. ОБТ-ға тіркелу 10 наурызға дейін ұлттық тестілеу орталығының сайты және қосымшасы арқылы жүргізіледі. Қатысушылар тестілеу өткізілетін орынды күнін және уақытын өздері таңдай алады. Азаматтар енді қоғамдық орындарда халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметіне жүгіне алады. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы 20 облыста азаматтар мемлекеттік қызметтерді өз бетінше ала алатын 29 connection point ашылғанын хабарлады. Өзіне өзі қызмет көрсету аймақтары сауда орталықтары, базарлар, автовокзалдар және банктер сияқты қоғамдық орындарда орналасқан. Мұнда клиенттер электронды қолтаңба алу, тұрғылықты жері бойынша тіркелу, зейнетақы жинақтары туралы анықтама алу және басқа да танымал қызметтерге тапсырыс бере алады. Бүгінге дейін сауда орталықтары мен базарлардағы өзіне өзі қызмет көрсету секторлары арқылы 2000-нан астам қызмет көрсетіп үлгерген. Қаңтар айындағы ең танымал қызметтердің бірі азаматтық хал актілері туралы мәліметтерді түзетуге өтініш беру болды. Азаматтар ұлттық қор балаларға бағдарламасына қатысу үшін балалар туралы мәліметтерді қосуға өтініш берген. Өткен жылы қазақстандықтар халыққа қызмет көрсету орталықтарында өзін-өзі қызмет көрсету секторларында 15 миллионнан астам қызмет алған болатын. Біз ірі қалалар мен облыс орталықтарында connection point орнату арқылы жобаны ауқымды етуді ұйғардық. Сауда орталықтарын, базарларды, автовокзалдарды кездейсоқ таңдаған жоқпыз. Ол жақтарда адам легі көп және азаматтарға мемлекеттік қызмет көрсету үшін біздің қызметкерлерге жүгіну ыңғайлы болады.